Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Бүгінгі біздің лекциямыз деректану бойынша материалдық мәдениет ескерткіштері тарихи дерек есебінде. Екбасынан сіздер білесіздер, археологиялық және этнографиялық экспедиция сіздер шығып жүргендеріңіз болды. Соның ішінен сіздер білесіздер, жалпы менің негізгі бағытым осы мына ескерткіштану памятниковедение екен. Сондықтан бұл тақырыпты мен ойлаймын, енді алдында да сіздерге бакалавр кезінде мен шет жағасын айтқанмын, енді соған негізі тоқтай қалдым. Жоспарымызға заттай деректер түсінігі және оларды топтау деп отырмыз классификация. Көне дәуір тарихи зерттеудегі негізгі мен археологиялық артефактларға, көркемөнер туындыларына, өндірістік және адамзаттық дейміз, бұл адамзаттық, бұл негізінен өзімнің мына қазақи ескерткіштерге негізінен тоқтап кетеміз. Заттай деректеріне келетін болсақ, бұл шынымен де материалдық деп отырмыз. Бұл қолмен өзің ұстап көретін, өлшемін алатын, қандай материалдан жасалған, тағы басқасын тікелей өзіңнің көзіңмен көріп, қолыңмен ұстап көретін затты біз заттай материалдық мәдениет дейміз. Бұған енді зерттейтін негізгі бағыттар, ғылыми бағыттар бар. Біз тек соған есебінде өтіп өтейін. Бұл жөнінде мен ойлаймын, сіздердің хабардасыздар. Магистратура оқып отқаннан кейін. Археологиялық заттар бұл қазба жұмыстары нәтижесі табылған ескерткіштер болып есептеледі. Артефакт. Этнология немесе антропология дейміз, этнография дейміз. Тұрғын үй, киім кешек, әшекей бұйымдар, бас киім, аяқ киім, ыдыс аяқ, үй жиһаздары, музыка аспаптары және тағы басқалар заттар жатады этнографиялық дерек есебінде. Өнертануға бұл енді архитектуралық ғимараттар, сурет өнері, пайдаланған бояулардың химиялық құрамы, фарфор, фаянс, картины, жалпы мынау искусство өнерге не жатады, негіз солардың бәрін кіргізуге болады. Келесі бағыт зерттейтін ол нумизматика, ол енді мынау тиын монеталарды зерттейтін бағыт, сфрагистика, мынау печать мөрлерді зерттейтін, оны сіздер білесіз. Фалеристика, орден, медаль, басқа да белгілерді, знак, значок, тағы басқаларын, бонистика, қағаз ақшалар зерттейтін бағыт, филиграноведение, қағаз және оның бетіндегі жасырын белгілер, мынау кітаптар шығарған кезде қағаздың сапалығын кезінде сол ортасында өзінің бір белгілерін тастап кететін заттар зерттейді. Ғылым мен техника тарихы, ол механизм, машиналар, енді ол жөнінде сіздер білесіздер. Және музей тану, музейдегі негізгі қорғауға берілген заттарды зерттейді, музей тану саласы бойынша оны қарастыруға болады. Көне дәуірге келетін болсақ, ол археологиялық әрекеттердің археология қазба жұмысында жүргізілетін негізгі табылған заттар. Бұл шынымен де біздің бір әлсіз жағымыз, Қазақстан археологиясының бір әлсіз жағы, біз көбінесе қазба жұмысын өткіземіз, заттарды жинаумен айналысып жатырмыз. Оны интерпретация, классификация жүруден біздің археология жалпы саласы әлсіз деп айтуға болады. Оны көне дәуірмен байланыстыру несін дәстүрін кезінде Әлкейхан Қанышмар болған жалпы түсіндіріп кетті. Бұның ішінде мен енді мына жалпы соны бір жақсы түсіретін археологтар бар. Оның мысалы бір несін түсіндіретін Таймағанбет жәкен қожақмет. Қарапайым тастың өзін сөйлетіп қояды. Ол бифос па, ол тағы чоппер ма, тағы. Біз қарап отсақ, мына тастан не айтуға болады. Ол бір чопперден бір монография жаза алады мысалы. Тастың қалай адам пайдаланған жөнінен бастап, материаловедін тағы басқасын, жасалу технологиясын бәрі жөнінен енді бір керемет жақсы бір археологтардың бірі, жалпы сөйлеттіретін табылған затын ол Таймағанбет жәкен қожақмет үшін біз айта аламыз. Келесімен шынымен де бас иетін бір археологтардың бірі Самашев. Зейнолла Самашевич, керемет, ол кісі де қандай бір зат болмасын, соны нақты түсіндіре білетін бір мамандардың біреуі сол. Және осы екі кісінің школасы дамытып жатқан қазіргі деңгейде. Әрине ол марқұм болып кеткен Карл Молдахметович Байпаков. Заттан бастап қалаға дейін зерттеу. Керемет, керемет деген түсіндіретін заттар. Енді сондықтан біз жаңа айтып отырмыз, археологиялық әрекеттердің үш кезеңге бөлуге болады. Ескерткіштерді іздеу, табу, қазба жұмысында пайдалану. Келесі кезең табылған ескерткіштерді типологиялық әдістерді пайдалану. Жаңа біз айтып отырған сөйлету. Қай дәуірге жатады, немен аналогияны зерттеуге болады. Үшінші кезең ол күрделі, енді ол
пән аралық байланыстар мен соны нақты зерттеп келтіру. Ол қашан пайдаланды, қалай пайдаланды деген сияқты, неліктен пайдаланды деген сияқты сол сұраққа жауап беруге тура келеді. Мен ойлаймын, мына археология пәнін зерттегенде сіздер оны келтірдіңіздер. Көркемөнер туындыларында мен екі ақ затқа тоқтап кетейін. Бұл өте кең көлемде зерттелетін бағыттардың бірі. Бірінші әрине ол петроглифтер. Жалпы петроглифтерді біз көп оқимыз. Ал бұның бір әсерін сіз алатыныңыз, далалықта сол петроглифтерді сіздер көргеніңізде бір ерекше әсер аласыз. Бұл дүниенің мәңгілік емес екен, бұл дүниеге жалғыз сіз емес, бұған дейін де керемет адамдар болған екен. Сол көне дәуір палеолиттен бастап, өнерге деген талпыныс адамда бар екен, сол кезде барып сіз далалықтағы петроглифтерді көргенде барып сіз түсінесіз. Керемет сіз мәдени бір даладағы тұрып жатқан Лувр, Эрмитаждың бір көрінісі есебінде. Мен оны сезінгенім Монголияда экспедиция жүргенде керемет бір таудың үстінен түстік. Тау, кішкентай ғана тау, по нашим меркам, где-то футбольный поле сияқты бір. Плато. Сол платоның бүкіл тасының шетіндегі тасының по кругу, сол стадион сияқты неліп болған, картины. Бүкіл жаңағы тау тасының жаңағы бұғы, адамның қалай жүгіріп атқаны, и табысын далалықтан аны көргенде сен бір керемет бір Эрмитаж, далалық Эрмитажда жүргенде ғана сезінесің. Ол жөнде енді мен мына тамғалы тасын келтіргім келіп отырмын. Мысалы. Солнце головы человек кезінде Азияда осы дейтін еді пайдаланды. Керемет, мына суреттер мысалы палеолит дәуіріндегі ден басталды деп айтуға болады. Сол кездегі адамның талпынысы мына ішіндегі өнерді соған шығарып тастың бетіне қашап келтіріп кетті. Ал бұны зерттеуде жа айтып отырмын, эстампаж арқылы зерттей, тағы басқа деген сияқты. Бұның методикалары, әдістері көп. Бұл тасты сөйлету, суреттің сөйлетудің өзі бөлек бір ерекше. Осыны жақсы сөйлет алатынын біреу сол жабыз айтып отқан Самаш Сенала Самаш. Міне сол тамғалы суреттерінің бірі керемес көріністі. Сол кездегі мынау тур, жабай бұқы, ит міне жүріп атыр. Мынау тау ешкілері, тағы басқа деген сияқты. Бұғылар бөлек. Адамдар қалай немен жүріп атқаны керемет ен көріністі. Келесі көрінісін біз айтып отқан ескерткішіне өнер суреттер қарапайым суреттер. Мен мына сіздерге арнайы художник Хлудовтікін. Мен Костеев музейінде ең бірінші маған әсер еткен шынымен осы Хлудовтің суреттері. 19-шы ғасырда бастаған, 20-шы ғасырдың басында мына совет дәуірі орнатылғанға дейін жұмыс істеген атақты художниктің біреуі, соның ішінде влюбленный культуру казахов Хлудовтың. Керемет альбомы шықты. Сол жөнінде Кассеевтің бір мамандары үлкен бір картина. Көшіп баратқан не көрініс, сіздер көріп отырсыздар, бұл 20-шы ғасырдың басында қазақтың көшпенді, көшіп баратқан көріністі соқылудып көрсетіп отыр. Керемет жақсы көрсеткен. Мынау ашаршылыққа дейінгі көріністер. Әлі қазақ күйлі ол кезде көп. Мәдениеті де сақталған дәстүрі, жана-жана кіріп атқан кезінде. Сол картинаның біреуі мысалы, мынау түйе шешу деген суретті Хлудовтың керемет көрсеткен суреттердің бірі. Қазақтар бәрі отыр аста, тойында мекен, ну, скорее всего, аста. И жартылай жалаңаш шешінген әйелдер келіп, мына қазыққа байланған түйені шешіп жатыр. Осы жөнінде үлкен дау туды. Бұл дұрыс емес, Хлудов картинаны дұрыс көрсетпеген, бұл фантазия деген сияқты. Осы картинаны жақтап сөйлеп қорғап алғанның біреу Ахмет Байтұрсынов. Бүкіл рецензия жасаған осы кітапқа. Сол Ахмет Байтұрсыновтың рецензиясын мен мысалы оқыдым. Шынымен де бұндай заттар болған. Сол кездегі оның үстіне мына түйенің үстіне бір киіз үйдің жабуы полностью сүйегі, несі текеметі, тағы басқа деген сияқты солай тұрады. Шилендіріп ана түйені байлап тастайды. Әйелдің қолын байлайды. Баратта сол әйел тісімен барып шешіп шеше алса сол шешкен түйе бүкіл үстіндегі жаңа киізі мен тағы басқасымен сол елдің иелігіне кіреді. Ал соны шешіп атқан кезде жаңа бура болып басқа еркектер мынаған кедергі жасап жаңада итеріп сөйтіп ататын соны көріністі. Мысалы керемет мақала шықты кезінде. Ал соның бәрі былай қарап отырсаңыз этнография. Бұл нені көрсетті? Біз баяғы палеолит дәуіріндегі келе жатқан біздің дәстүріміздің жалғасы есебінде. Бұл жөнінде бір керемет басқа лекция қой. Келесі мына біз айтып отқан өндірістік жайлы зат ғимаратына келетін болсақ, мен өзімнің зерттеп атқан немен байланысты келтірейін. Бұл ғұрыптық ескерткіштер, мешіттер, медреселер
Мавзолейлер, саған атамдар, қой тастар, құлып тастар, тұрғын үйлер. Мұна біз айтып отқан мешіттер. Бұл тек Ақтөбе материалдарына байланысымен келтірейін деп отыр. Далалық экспедицияларда жүргенімізді біз керемет осы ескерткіштер әлінгіден сақталып тұрған көреміз. Мына Қожасайдың көк мешіті жем бойындағы Абай Саққозының бұрын Абай ауылының қасында қазір тұр. Мен осыны 95-ші жылы алғаш рет көргенде, бұл метеостанция болып тұрған Совет үкіметінің кезіндегі, бұны метеостанция есебінде пайдаланған, соны тастап кеткен екен. Сол кезде мына шатыры бәрі әлі сақталып тұрған, ішіне кіргенімізде тек әр жерінен су аққан керемет терезесі мен бәрімен тұрған үй еді. Қазір өкінішке орай осындай мінеге келді. Совет үкіметі кезінде сол мешітті 30-шы жылдары мешіттерді құрта бастаған кезде осыны метеостанция есебінде жақсы сақтап қалып, осы почти 90 жылдай соны пайдаланған. Мынау Самраттың көк мешіті Жабасақ ауылының қасында тұр. Кезінде Совет үкіметінің кезінде бұл дүкен болған, магазин. Сол қазір тастап кетті. Биыл біз ПСД-сын кіргізіп жатырмыз. Келесі жылға осыны реконструкцияға беруге. Ауылдың дәл қасында тұр, Жабасақ ауылының қасында. Мен ойлаймын, бұл мешіт есебінде әлі де пайдалануға болады ғой деп. Сол кездегі ең күрделі салынған атақты Алмат Тобабергеновтың баласы Самраттың көк мешіті деп атайтын. Мынау Дүйсенбі мешіті мен Исатай мешіттері. Әлімгі дейін далалықта тұр, мысалы мына Дүйсенбі мешітін тіпті қазір кіріп пайдалануыңызға болады. Сапалы кірпіштен салынған. Ал Исатай мешіті де мынау Исатай дейтін атақты сол жерде осында Исатайды да Дүйсенбі мешітінде сол ұстаған. Кезінде сол атақты Ырғыздағы Тоха көтерілісіне пайдаланған ғибараттар мыналар мысалы. 1903 жылы документтері салына бастайды, беріледі. Соған Исатай лайықты деген шешім Ырғыздың қаланың әкімі беріп, рұқсатын береді, осы мешіттерді салады. Содан 30-шы жылдары мынау Ырғыз көтерілісі болған кезде осы мына мешіттерді Қызыл партиясы келіп, әйелдерді оқытады, мектеп есебінде ұстайды. Міне атақты сол Тоха көтерілісінде жүріп атқан мынау Исатай политрук есебінде пайдаланған сол кісіні. Міне сөйткен ғимараттар әлінгі дейін өзінің енді зерттеуін талап етіп отқан ескерткіштердің бірі. Мынау атақты мешіт Әбдіғалым Асан мешіттері. Жалпы мешіт салынуда соның ішінде біздің мына Ақтөбе территориясында екі территорияға бөлінген. Мен мына көрсетіп отқан мынау көк мешіт Қожасайдың, Самраттың мешіті, Исатай мынау мешіті мен Дүйсенбі мешіті, бұлар татар дәстүрі бойынша салынған. Бұлар қазіргі мынау минареті бар мешіттердің дәстүрі, терезе бар. Мынау минареті тұрады. Ал мына мешіттер, бұлар Хива Бұхара, Ташкенттің ықпалымен салынған, мынау сопылық діннің ықпалындағы мешіттер. Бұларда минарет болмайды. Бұларда терезе жоқ. Мынау терезе емес, мынау михраб жағы құлап жатқан ложный проем. Бүкіл освещение бәрі мынау үстінде купол болады. Сол купол арқылы өтетін мешіттер. Ал мынау кіреберіс ескерткіштер, артынан құлақ болады. Неге десеңіз, оның ішінде қаралау бір, тұйықтау бір ауырай тұру керек. Ішінде зікір салған кезде адам зікір арқылы о дүниеге тез барып қайтып келуіне жағдай бір әсер ету керек. Освещение жоқ. Міне сол мешіттердің мысалы, сол мешіттің біреуі мынау Досжан Ишан мешіті. Қазір оны реконструкция кіргізіп жатыр. Атақты Досжан Хазірет қажылыққа барып, бірінші рет, екінші рет барғанда Құнанбаймен қажылыққа барып, сояқта қазақтардың тақиясын, гостиницасын салған ескерткішті салған, үш мешіт салған, біреуі Қайнарда әлінгі дейін тұр, біреуі Құлсарыда, үшіншісі міне осы араға келіп репрессияға ұшырап, осы арада оны ұстап отырған, қасында моласы бар. Мынау сол Досжан Хазіреттің мешітінің сол кездегі қалып қойған мынау угловой жаңа пилон дейміз, переход куполы. Міне қараңыздар, қандай архитектуралық стиль. Сол шетелден көріп келген стильді осыған кіргізіп отыр ғой. Сол Досжан Хазіреттер. Ал енді мына мешіттер сол біз айтып отқан жаңа татар мешіті мен солтүстікте, оңтүстіктегі Хива Бұхара дәстүрінің мешіттерінің екі ортасын нейтральный зона қалып қояды. Ал ол зона, ол мына ғибратханалар дейміз, қарапайым молаларды пайдаланған мола және оның ішінде мешіт болады. Бұл жерде мешіт ұстаудың қажеті жоқ. Көшіп бара жатқан халық пайдаланады, келеді де Құран оқиды да кете береді. Мысалы мынау Ғаппар моласы, я болмаса Баспақ. Міне мола тұр,
Мынағы мешіт ішіне кіргенізде кәдімгі өзінің мешіт үш купол тұр, біреуі мешіт есебінде жаңағы меккеге қарайтын жағымен көрсетіліп кеткен. Мынау баспақ қорымы төрт бұрышында төрт кішкентай ғана купольный зал, адам тек бір адам еңкейіп құран оқуға жарияланған зат салынған, басқа ешнәрсе жоқ оның үшін. Міне мынау сайтқа матығұл иә мендікөл үш матығұлға сіз кіретін болсаңыз міне кіріп кіресіз кебісхана ішіне кіресіз мынау мешіті мына жерде үш мола жатыр мынау екі бұрышында да сондай зат бар адам ішіне кіріп құраныңды оқисың да кете бересің малыңды бағып міне сол сияқты міне мендікөл мендікөл дейтін үлкен көл соның маңайын бәрі ескі ауылдардың орындары қалып қойған соның қасында осындай міне мешіт тұр бұл ғибарат мешіттің де және моланың да функциясын атқарады осының ішінде енді біз ойлаймыз сол діни қайраткерлер жерленген сондықтан оны жаңағы мешіт есебінде пайдаланып отыр мынау жаңа біз айтып отырған мавзолейлер мынау енді мен келтіріп отырмын бопылдық мавзолейі атақты болыс болған кезінде атырау мынау біздің сағыздың қасында моланың ішінде жерленген мынау бопылдықтікі өзі байдың мынау баласынікі ішінде екі адам жерленген мынау қасындағы мола бір баласы мен әйелінікі керемет жақсы сақталған мынау 18-ші ғасырдың ескерткіші балғасын ескерткішін қасында оналбек ата керемет күйдірілген кірпіштен салынған мавзолейлердің бірі мынау соңғы салынған мавзолейлер мавзолей жапақ тамы мына жалпы ырғыз жақ беті мавзолей вахабизм дінінің ішіне ықпалына кірген сол кезде жаңағыдай адамды жерлеген кезде сүйегі кеуіп қалады келесі адамды алып келіп сол моланың ішіне жерлей береді сондай дәстүрді пайдаланған алмат тамы мысалы тағы басқасы солар бар міне мавзолей жапақ тамы дейді мал кірмесіне қоршақ қойған ғой ішінде мынандай төрт бөлім бар мынаны қарасаңыз ішінде адамның сүйегі көрініп жатады келесі адам қайтыс болғаннан кейін оның үстіне жерлей беруге болады міне сондай конструкциялар негізінен жақсы сақталған мынау қайнар мавзолейі бұған дейін ғылыми айналымға енбеген мавзолейлердің бірі бұны мен өзім енгізіп отырмын қара тастан мен ойлаймын бұны сол абат байтақ мавзолейін көрген адам салған деп керемет әлі күнге дейін тұр 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басында салынған атақты бай қайнар дейтін өзен тұр мына жерде молалар қыстаулар тағы басқасы керемет салынған ескерткіштің бірі қарапайым даладағы қара тасты алып беріп керемет көтеріліс салған енді екі бастан неше түрлі біз айтып отырған саған атам тастан жасалған үстірттердің ескерткіштерін келтірмей отырмын мынау шым мола бұл как вышка есебінде пайдаланған енді бір адам жерленген шығар я болмаса міне хан моласының қасында қошқар дейтін кладбище тұр мынау арғындардың дәстүрлері бізге келетін слоеный пирог секілді қамыс гидроизоляция глина қамыс гидроизоляция міне глина қамыс глина қамыс осылай салынған пирог сияқты кәдімгідей жерленген мынау сағаналар тілеуқұлишан түйе сопы мен қой сопы мынау түнегі үй тұр қасында сол мынау тілеуқұлишанның моласы соның сыртын ақтамаған сыртына ақ материалды қашықтан келе жатқанда бір ақтақ қойған сырлақ қойған бір не сияқты болып көрінеді қасына келсек міне осылай қойған мынаның іші пустота адам мынаның ішінде жоқ мынау просто конструкция жауып қойған жан жағынан адам мынаның астында жатыр мынау үстіндегі жаңағы сопы бұл да сол сопылық діннің ықпалының бір несі иә болмаса міне қарапайым конструкциялар қолыңда не бар соның бәрін пайдаланып сен әйтеуір мал баспаса болды әйтеуір моланың да әйтеуір белгісін қойып кетсең болды тас қазғанның қасында мынау қарапайым құмның арасында тұр тобылғының тамыры бір тобылғыны былай салады келесі тобылғыны былай салады ортасына құм міне құлпасымен тұр иә болмаса қарапайым үстіндегі мынау тек әйтеуір мал баспасын деп үстін ағашпен жауып кету мына ағаштың өзіне мен ойлаймын сол 30-шы жылдардан бері келе жатқан ескерткіштің бірі кейбір молаларды айтып жатады мен әлі жете алмай жүрмін оны үстірт жақта бар дейді тек қойдың басынан салынған сондай ескерткіштер бар деп айтады материалдық ескерткіш пе мысалы шынымен де зерттейтін талап құлыптастар мынау қаланың қасында тұрған бекқұл әулие 3 метр 7 сантиметр мынаны мен пешка деймін үстіндегі несін формасын лу тастан жаңағы ракушняктан салынған не жоқ негізі сол адайлардың дәстүрі бойынша ар жағында қыз емшек дейтін ескерткіштер тұр соның ар жағында соның салынған 3 метр 7 сантиметр ал ойлап көріңіз оның астында не бар мынау досжан
бұл жем бойындағы Асан Қожа Даумшар қорымдарының ескерткіштері. Қазір бұны бүлдір жіберді, үстін ақтап жіберді. Мынау природный тастан бұры жилезі спешаниктен салынған ескерткіштер. Керемет жақсы алын. Ал мынау Хан моласындағы жақын жердегі мынау арғындардың ықпалы мен үстіртке келген ықпал мынау Нұротаудың үстіртін айтам мен, мына біздің үстірт емес. Түркістанның нелері. Түркістанского типа надгробие, көктас дейді, мына бірден жасалған. Сеченесі как рельсі сияқты тавро. Міне үстіне тавроның үстіне арабша жазылады. Өте мықты тас, моланың үстіне осылап қойып кетеді. Просто кішкентай, ол көлемі де кішкентай, осындай ғана болуы мүмкін. Метрге жетпейді, 80 сантиметр сондай. Я болмаса мына мынандай тастар, жаңа Самарқанд тасы дейміз. Мынау нақты Қан моласындағы Абылқайыр хан жерленген жердегі тұрған кәдімгі мрамордан жасалған. Жанына жалынып кетеді. Мынау екі көз салынған бұл арғындардың таңбасы. Скорее всего, мынау арғынның моласының үстіне қойылған. Міне осындай сияқты біз айтып отырмыз. Материалдық ескерткіштерді сипаттамадан, біз классификациядан мен алдында сіздерге түсіндірдім. Осылай сіз ескерткіштерді зерттеген кездеріңізде әрқайсысын өзінің сипаттамасына байланысты бөліп қарастыруларыңыз керек. Енді мен ойлаймын, осының бәрін мен ой туғызады ғой деген мақсатта сіздерге беріп отырмын. Семинарда, тағда біздер осының бәрін талқылап өтеміз. Осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.